Достар, жалпы біз бүгін Free Fire'да міне көріп отқандардай біз, яғни Тайвань региондағы ең қымбат жалпы донаты ең көп көрген топ 10 аккаунтты көретін боламыз. Және де алдыңғы видеоның жеңімпазы дәл осы бала. Егер сендер осы бала сияқты кереметті жалпы настройканы ұтқан кезде, ендеше маған тіркеліп осы видеоға лайк және осы видеоның кез келген жерінен құпия сөзді тауып, менен өте әдемі настройка алсындар болады. Ал ендеше біз жалпы осы кезде Тайвань регионына кіріп тұрық. Ал енді біз топ 10-ға кірген қымбат аккаунттарды жалпы донатты көп кірген аккаунтқа көру үшін ең әуелі праймға кіріп, осы жерден міне таблица лидеровқа кіреміз. Міне бұл жерде так бізге осы бір айдың ішінде салынған, ең көп донат салынған аккаунттардың топ 3-тігін көрсетті. Ал бізге ол емес, бізге все время керек. Яғни бүкіл уақытта салынған донатты ең көп салынған аккаунттар. Ендеше міне көріп отырсыңдар, бізде бірінші орында тұрған аккаунт, ол аккаунт ойлаңдаршы 7.7666 алмас салған ғой. Еще 8-ші орынның прайм екен дәл осы кезде. Сонда бұл әлі күнге дейін жалпы донатты салып келе жатыр ғой әр ай сайын. Ал бұның ендеше аккаунтын көрейік, бізде бұл қандай аккаунт екен. Бірінші орында тұрған аккаунт ойлаңдаршы, небәрі 69-ші уровень ғой. Негасында бір қытайша ма или Тайвань тілінде ме жазылған екен, енді бұл нақты мен білмеймін қай тіл екен. Бірақ жалпы осы Тайвань региондағы аккаунт екен. Міне көріп отқандай бұл небәрі 60-ші уровень, аккаунтта небәрі 16245 қана лайк бар екен ғой. Ал бұл қазір рейтингтан платина 4 екен, ал рангтан жалпы золото 3 екен осыққа. Так, гильдиясы бір гильдияда екен, так, LGDS деген бір гильдияда екен, бұл кімнің гильдиясы екен, так, көрейік бізде. Жалпы бұл кімнің гильдиясы, так, бізде что-то ашпай тұр бұның гильдиясы екен. Гильдиясын қандай екен, бұл енді ашты. Бұл өзінің гильдиясы екен. Көрдіңдер ма? Ал ендеше бұны екінші жағында бізде еш нәрсе жоқ. Астында міне Facebook тұр, Facebook LGDS Gaming деді, Instagram дәл солай. Ал енді біз бұның құпия медальдарын көрейік не бар екен. Ал өсен бастық. Ема мына жақты. Соңғы пропустар жалпы ондай қатты көп ойнамаған, бірақ пропуст ашып көрдім. Мына жақта 1004 медаль, мына жақта 1333 медаль. Элитниларын көрейік, жалпы элитнида ема. Элитни көрдіңдер ма? Мына жақта да 500, 500, 400, 500, 600, 500, 1986, 4745, 500 медаль, 3000 медаль, 10.000 медаль. Но 5000-ға таяу медаль даже. Көрдіңдер ма? Қаншама пропуст сатып кетір ғой. Бізде жалпы бұл 3-ші пропусттан бастап ойнаған екен. 3-ші пропусттан ойнағанда 4-ші пропустта 2370 медаль сатып алған ғой. Не деген медаль, мен түсінбедім даже мынау не деген игрок сонда. Мына жақта пираттың өзі 3756 медаль. Жалпына Steampunk'та 5595 медаль. Сонда мен түсінбедім, бұл қаяқтан тауып атыр мұншақты ақша. Еще элитинен ешқайшын жібермегенде, бірақ мына жақта соңғы 3 пропустта көп ойнамаған екен. Ал жалпы бояқ пропустта небәрі осы пропустқа так фристайл деген пропуст қана жіберіп алған ғой, бояқтан ойлап қараңдаршы. Ал қалғанын барлығын түгелімен ашып келе жатыр екен бұл игрок. Ал ендеше бұл осы жерде так супер геймер дейді, яғни бұл бала ойынды көп ойнайды екен. Ал ендеше бұның жалпы осы уақытқа дейін құртқан алмазы енді теңгемен шаққан кезде 2 миллион емес, жоқ, 28 миллион 30.664 теңге құртсаң ойландайшы ғой. 28 миллион ақшаны бір аккаунтқа сала сағыңа осы уақытқа ойландайшы. 3-ші пропуск, яғни 2017-тен бері 28 миллион ақшаны салып тастаған ғой ойынға, ойландайшы. Не деген ақмақтық, мен түсінбедім. Жарайды, біз бұны көрдік. Ал енді келесі орында тұрған игрокты көрейік. Бұл жалпы аккаунтына осы уақытқа дейін 5 миллион 143.328 алмас салып тастаған ғой. Аккаунтқа 5 миллион 143 мың алмас салған ойландайшы. Ал бұл қандай аккаунт? Мынандай аккаунт ойландайшы, бұл 80-ші уровень. Еще аккаунтына 31936 лайк бар екен. Ал рейтингтан теневой кетіп қалған екен, ол 1677 очкомен. Рангтан 11 звезда, жалпы мастер екен. Еще мына заттан бізде бұл 3-ші болып тұрған ойындаршы. 3-ші болып осы наборды. 3-ші болып. Қалай, Сонда бұл бірден. Мына жағын көрдіңдер ма? Не заттар бар мына жағын түсінбедім мен.
Бүкіл эволюция бар ғой мынаның аккаунтында, ойлаңдаршы. Еще Нерази баласымен 1482 күн тұрған ғой. Ал енді біз бұның гильдиясын көрейік. Ал бұның гильдиясы бір Қытай жазылып тұр екен. Так, бұл кімнің гильдиясы? Бұл пайди, өзінің гильдиясы. Бұл мен түсінбедім, бұл жалпы енді гильдиясының атын бір Тайван vs Винторез деп жазып қойыпты. Ал енді бұның жалпы аккаунтын көрдік біз. Бірақ жалпы енді керемет аккаунт, енді мен бұны айта алмадым. Ал жарайды, бұл аккаунтқа бұл осы уақытқа дейін құртқан алмазын есептейтін болсақ, бұл аккаунтына 20.573.312 теңге. 20,5 миллион ақшаны дәл осы аккаунт құртсаңы ойлаңдаршы, ема бұл не деген игрок, мен түсінбедім. Сендер осындай ақшаны осы жалпы ойынға салатын бедіңдер жалпы. Ойлап қараңдаршы. Ал жарайды, біз бұны көрдік. Ал енді топ 3-ке кіріп тұрған игрокты давайшы аккаунтын көрейік. Бұның аккаунтында не бар екен? Бұл жалпы аккаунтына 4.591.440 алмас салған екен. Бұның өзі бұлайынша өте көп сума ең негізі. Ал бұның аккаунтына кіретін болсақ, 84-ші уровень ғой аккаунты. Неге бір қытайша не екен, гильдиясының аты бір қытайша или тайванша бір не? Әрине өзі кім екен? Өзі лидер ма? Өзі лидер. Давайте аккаунтына біз лайк бастық. Ал бұл қазіргі уақытта рангтан не екен? Алмаз 4 екен. Ал рейтингтан алмаз 2 дейді. Ал екінші жағында бұның өзі бүкіл эволюцияны көтеріп саңы ойлап қарандаш. Бірақ үші мұна жақтан мұна 2 наборды өзінің регионы бойынша бірінші алған ғой. Ойлап қарандаш, 2 осы наборды бірінші алған. Үші бірақ қарандаш, мен түсінбедім. 84-ші уровень үшін 27 лайк жалпы аз деп ойламайсыңдар ма? Өте аз жалпы менің ойымша. Бұл еще ойынды көп ойнайды, өткен аяқта бізде көк супер геймер деген ойын тұр. Яғни бұл задрот. Ойын көп ойнайды. Бірақ лайкі үшін мына уровень жалпы өте көп дейме, аз дейме, бірақ мен білмейдім ше, не стоит бірақ айтайын. Ал енді бұл енді осы уақытқа дейін құртқан ақшасы аккаунтына 18.365.760 теңге құртқан ғой. Ойлаңдаршы, 18.300.000 ақшаны осы аккаунтқа, бір аккаунтқа салған осы отқа не деген ақша, мен түсінбедім. Ал енді біз келесі 4-ші орында тұрған игрок, бұл аккаунтына жалпы ана екеуінің разницасы примерно 500.000 алмас сияқты. Енді оның өзі өте көп сума, бірақ бұл жалпы бір ай аккаунтқа алмас салған екен, өйткені праймы бұның 7-ші уровеньге түсіп қалған. Ал енді бұл аккаунтына осы уақыттан 4.052.088 алмас салған екен ғой. Ал біз бұның профиліне кірейік, бұл қандай аккаунт екен? Бұл бізде 75-ші уровень аккаунт. Ойлаңдар, 75-ші уровень, бірақ аккаунттан ебәрі 6.759 ғана лайк бар ғой. Өте аз я, сонда бұл регионда жалпы игроктарға адамдар көп лайк баса қоймайды. Көрдіңдер ма? Үші бұл көп ойнамайды екен. Көріп отырсыңдар, жалпы бізде серебро рейтингтан. Рангтан вообще бронза 1. Екінші ана дым жоқ. Ал медалдарын көрінде жалпы соңғы кезде көп ойнамаған, бірақ соңғы кезде жалпы нормально ойнаған екен. Сакура бар бұның аккаунтына, ойлаңдаршы еще. Сакурадан бері ойнағанда мына пропуст ашпаған, жалпы битная деген пропусты, яғни ойын пропуст деймін, соны ашпаған екен. Мына түрме 3-4-5 примерно элитинен 6 пропуст ашпаған екен, ал бояқтан 1-2-3-4-5 пропуст, примерно 11 пропуст ашпаған ғой, ал қалғанын барлығын түгелі мен ашып қойған. Бір гильдияда бар екен, өзінің гильдиясы, походу Гуми деген өзінің гильдиясы бар екен. Бірақ 75-ші уровень үшін 6760 лайк өте аз негізінде. 15 мыңдай лайк болу керек негіз бұның аккаунтына. Ал енді бұл бала аккаунтына жалпы құртқан ақшасы осы уақытқа дейін жалпы Сакурадан бері 16.208.352 теңге құртқан, ойлаңдаршы, аккаунтына. Сакурадан бері. Дәл осы бала. Ал бізде келесі топ 5-ке кірген игромыз, бұл жалпы аккаунтына осы уақытқа дейін 3.926.408 алмас құртқан ғой. Ал енді біз бұның профиліне кірейік. Бізде бұл жалпы қандай игрок екен? Мынандай игрок қой, ойлаңдаршы. 72-ші уровень, 13.010 лайкі бар.
Бірақ мынаның аккаунтына қарасақ ондай көп алмас құртпаған сияқты. Бірақ жалпы көп ойнамай сияқты ойынды өткен қарап отқандарында бізде рангтан бұл бронза 1, рейтингтан небәрі платина 4 қана. Бірақ прайымнан 8-ші өрен. Сонда бұл бала донатты көп сат, бірақ ойынды көп ойнамайды екен, иә? Көріп отқандарындай. Екінші жағында мына стенканы қойыпты. Жалпы бұл стенкі негізі біздің енді бұл регионды білмеймін, бірақ біздің регионда жалпы редкі стенкалардың бірі. Ал өзінің гильдиясы екен Zeus Tame деген. Өзінің гильдиясы жоқ, өзінің емес, даже бір баланы екен, бір баланың гильдиясы екен. Ол небәрі 18-ші уровень, походу бұл еще ойнап жүр. Осы баланың гильдиясында екен. Ал өзінің аккаунты пайда нормальны. Бұл да ойынды көп ойнаймас, сонда қалай супер геймер деген бар. И осыны тағы да так Повсов демей, шын бір легенда деген бір заты бір значок бар екен аккаунтында. Ал енді бұл бала жалпы осы уақытқа дейін өзінің аккаунтына құртқан ақшасы 15.705.632 теңге құртқан ойнашы аккаунтына. Дәл осы бала 15.705.000 ақшаны сендер если бір аккаунтқа салатынмендер, дәл осы аккаунтқа ойланыш, бір файрға бола құртатынмендер. Өте көп сума жалпы бұл. Ал енді біз топ 6-ға кірген игрокты көрейік. Бұл жалпы аккаунтына 3.781.946 алмас құртқан ғой. Еще так бұның аккаунты 8-ші уровень прайм, еще не бар. Бұның аккаунты әрине галочка бар, еще 85-ші уровень ғой. Ойлаңдаш. 37.738 лайк бар аккаунтта осы алқа. Біз бір лайк басамыз. Ал бұл рангтан қазір жалпы мастер 3 звезда екен. Ал рейтингтан жалпы эксперт 2 жұлдызды 7.788 очкосы бар екен қазір уақытта рейтингта. Так, мұнда галочканы оққан екен профилінің бірінші жағына. Ал ендеше бұл баланың екінші жағын профилінде мұны деп тұрғы көрдіңдер ма? Мына UMP бар, Famous, мына Драваш, Алтоқтық, Дустолка бар. Еще Ави мынандай өте керемет 2 скин бар. Так, мастер, мынандай жалпы өте редкий питамис, мастерский мынандай күртеше, Рагнарёк, мынандай күштенкі бар, еще сақал бар жалпы ұлттарда бар нәрсе. Астында TikTok түркін, TikTok номер 1, и бір қытайша, бір тайванша, бір жазу екен. Медалдарын көрдіңдер ма? Жалпы мынау бізде походу 4-ші правостамаса ойнан оны ашпағанда элитина 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 7, 8 пропуск элитіне жерген, бірақ қалған көбісін ашқан. Ал бояқтан ешқайсы жерме барлығын түгелімен ашып кеткен дәл осы бала. Ал кімнің гильдиясы екен? Әрине бұл жоқ. Өзінің гильдиясы емес, еще ойландаш. Бір қыздың гильдиясында екен ғой, мына қыздың гильдиясында екен. SKN бір тайванша бір жазу екен. Осы қыздың гильдиясында екен дәл осы бала. Мына жақта көрдіңдер ма? Так, бізде бар екен 31-ші орында 8-ші уровень прайм, Нирази вадасы бар еще бұның. Мынандай супер геймер, и осыны так легенда деген осы. Яғни барлық значоктардың барлығында бар ғой, ойланыш осы кезде бұның аккаунтында. Демеш жалпы аккаунт, е. Ал енді бұл жалпы галочка бар аккаунт. Осы уақытқа дейін аккаунтына бұл да жаңағы бізде жалпы 5-ші орынға өте жақын десе болады. Бұл да аккаунтта 15.127.784 теңге. Ойлаңдаш. 15.127.000 теңгені жалпы сен бір аккаунтқа салатын мендер өте жалпы бұл көп сума себет. Бірақ өте көп, мен айта алмадым даже неге бүйтеді екен бұндай ақшаны, қалай бұл аккаунтқа салады екен, мен түсінбедім жалпы. Жарайды, біз келесі 7-ші орында тұрған игроктан аккаунт көрейік. Енді бұл аккаунтына 13.544.410 алмастан екен. Бұл да яғни 8-ші уровень прайм. Ал бұның аккаунты қазір уақытта 73-ші уровень. Аккаунтын негін қарасың өте ұзақ. Жалпы бізге түсініксіз. BTS деген өзінің гильдиясы бар екен. Ал аккаунтына 17.576 жалпы лайк бар екен. Ал гильдиясын көрсек, кімнің гильдиясы? Әрине бұл өзінің гильдиясы екен. Так, астына бір жазулар жазып қойыпты. Ал Нирази вадасымен ойландаш. 1266 күн бір адаммен Неразивада оған ойландаш. Еще мұна жақта ең олдстаттар оққан ғой аккаунтына. Сонда бұның аккаунтына олдстаттар, еще аккаунтына донатерский, еще бүгіле ойлатсада, походу бұл көшеріп алған. Өткен әзіргі уақыттан 8-ші уровень прайм, яғни бұл аккаунтына қазіргі уақыттан донат жасап келатыр. Ойландаш. Жалпы керемет аккаунт бұл. Ал енді бұл жалпы 7-ші орында тұрған игромыз аккаунтына осы уақытқа дейін 14.177.640 теңге салып тастаған. Ойландаш. 14.177.000 теңгені дәл осы аккаунтқа салған. Мына игрок мен түсінбедім, неге бұнша ақшаны қалай бұлар аккаунтқа салады екен. Ал бізде келесі орында 8-ші орында тұрған игрок
бұл жалпы қазіргі уақытта нигін жасырып қойды, бізде амоним деп қойыпты, яғни біз бұның профиліне кіре алмаймыз. Ал бұл аккаунтына 3.454.824 алмаз салған екен. Ал енді бұның жалпы алмазын теңмен шығатын болсақ, бұл аккаунтына осы атқан 13.719.296 алмаз 96 жалпы теңге салып тастаған ғой. Почти 14 миллионға таяу ақшаны дәл осы аккаунтқа салып тастаған ғой, дәл осы бала. Бірақ ұялғанына білмеймін, профилін жасырып қойма, не үшін жасырып қойған, ол тек қана өзіне ғана беймәлім, жалпы бізге белгісіз өзіне ғана мәлім дегенім ғой. Ал бізде келесі орында тұрған игрогымыз, бұл бізде дәл өзі топ 9-а кірген игрок, ал бұл осы уақытқа дейін аккаунтына 3.446.952 алмаз салып тастаған. Бұл да қазіргі уақытта дан салып кетір, өйткені праймы қазір бізде бұның 8-ші уровень. Ал енді біз оның профиліне көрсек, аккаунты 74-ші уровень, еще мынандай керемет аватарка фондары бар екен. Еще так бізде пайди кімнің келесі, бұл біреудің келесінде екен. Аккаунтына қазір уақытта 21.219 жалпы лайк бар екен. Бұл кімнің келесі екен? Мынадай 82-ші уровень қыздың келесіне ойландаш. Мына қыздың гильясында рангтан 30 орында тұр екен ғой, іші бұл қыз. Рейтингтің өзі эксперт 7300 очкосы бар, лидерінің өзі әдемі жалпы. Ал бұл өзінің аккаунтына 15-ші жалпы звездаға ішкен рангтан, ал рейтингтен 6077 очкосы бар екен. Мастер 5 жылды, екінші ана ешқандай зат жоқ. Яғни нерази вадасы бар екен, небәрі 13 күн болған нерази вадасымен тұрғанда. Ал енді медалдарын көрсек, мұна жақта жалпы элитнидің жалпы сатып алған медалдар бар екен. Өткені көріп отқандар 500, 600, 700 медалдар да бар екен. Сонда бұл кейбір пропустар медалдарын сатып алған екен. Яғни бізде бұл Пантера пропустан бастап ойнаған. Ал бояқтан небәрі 3 жақ пропуст жергенде қалғанын барлығын түгелімен ашып келе жатыр екен дәл осы бала жалпы. Ал ендеше бұл бала осы уақытқа дейін аккаунтына жалпы салып тастаған жалпы алмазына теңге есептейтін болсақ, бізде бұл аккаунтына жалпы бізде 8-ші орынға өте жақын екен, 13.787.808 теңге салып тастаған ойландаш. Жаңа орынға өте жақын. Бұл да жалпы 14 миллионға таяу ақшаны аккаунтына салып тастаған дәл осы бала. Ал бізде келесі топ 10-ға кірген игрок, бізде нигі так EF9HXQ дейді. Иясында сонда леп белгі бар екен жалпы. Ал бұл аккаунтына 3.363.448 алмаз салып тастаған ғой. Ал бұның праймы 7-ші уровеньге түсіп қапты. Яғни бұл бала сонда ойын тастап кеткен ба, мен түсінбедім. Өйткені бізде көріп отқандарындай рангтан бронза 1, ал рейтингтен платина 4 екен. Сонда примерно бұның ойнамай екені походу 1 айдай болған сияқты. Өйткені көп ойнамайды, еще бірақ мына жақта қалай супер геймер деген бар, мен түсінбедім. Асан 99 деп қойған екен. Ал ендеше бұның екінші анда ешқандай зат жоқ, жалпы көп нәрселерін бұл өзі жасырған екен, еще бұл ешқандай гильдия жоқ. Ойлаңдаш, бұл аккаунтына сонда 13.363.000 жалпы алмаз салады, бірақ аккаунт небәрі 75-ші уровень, еще 14.513 қана лайк бар. Еще кейбаған сетін қарасына өте простой, былайша бұнша алмазда бұның аккаунтта салғанға былай ешкім ойламайды негізінде. Ал енді бұның жалпы аккаунтына салған алмазына қарап біз ақшасын еспейтін болсақ, бұл аккаунтта 13.453.792 теңге салып тастаған, 10-ші орында тұрған аккаунт. Мұншалықты ақшаны жалпы бұл аккаунтқа салып не істейтінда бір не керегі бар, мен түсінбедім. Еще Free Fire'да көп ойнамайтын болса. Ал ендеше жалпы бүгінгі видеода жалпы біз Тайвань регионындағы топ 10-ға кірген ең қымбат аккаунттар, яғни данаты ең көп салған аккаунттарды көрдік. Егер де сендерге жалпы бүгінгі видеода қай аккаунт өздеріңе ерекше қатынады, жалпы ең ерекше аккаунт деп санайсыздар, сол аккаунтты жалпы осы видеоның комментариясына жаза кетіңдер. Және де егер де сендерде осыншама ақшаны сендер жалпы осындай аккаунттарға салатын мендер, жалпы енді менің ойымша жалпы жалқы деп ойлаймын. Ал ендеше құпия сөзді көрген болсаңдар, ендеше осы видеоның комментариясына құпия сөзді жазып, астына өздерінің телефондарын жазуды ұмытпаңдар. Сол кезде сендер дәл осы бала сияқты жеңімпаз атана аласыңдар.